Жыл басынан бері төтеншеліктерге 85 өтініш келіп түскен. Оның үшеуі автокөлік өртіне қатысты. Басты себеп жүргізушілердің қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамауынан. Көліктегі оқыс оқиғаның алдын алу мақсатында төтенше басқармасы учаскелік полиция қызметкерлерімен бірлесіп, ауыл тұрғындарына өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіру бойынша жұмыстар жүргізді. Жыл басынан Ақтау қаласы аумағында 8 өрт оқиғасы тіркелді. Оның ішінде 3-ші автокөлікте. Соған орай Ақтау қаласы төтенше жағдайлар басқармасы, Ақтау қаласы полиция басқармасымен бірлесе отырып, қауіпсіз автокөлік профилактикалық іс-шарасы өткізілуде қала аумағында. Іс-шара мақсаты автокөлік жүргізушілерге автокөлікте сақталатын өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндіру болып табылады.